Ал Ресейде тұратын қандастарымыз қазақ елінің әрбір жетістігіне қуанып отыр. Түрлі тарихи себептермен шекараның сыртында қалған бауырларымыздың ел жанлық сезімі де ұйымшылдығы да ерекше. Оған Челябідегі азамат қоғамды орталығының игілікті істері көп. Ресейде жүріп, қамажай мен қара жорғаны билеп, домбырамен ән салатын жалынды жастардың ортасында болып ой бөліскен тілшіміз Абылай Мауданов әңгімелесін. Қаламқас Әлмұхамбетова 15 жаста. Бала күнінен бимен шұғылданған оның шеберлігі кәсібилерден еш кем емес. Бұл орталықта Қаламқас білгенін бауырларына үйретеді. Өнерлі жастар мұнда күн сайын бас қосады. Облыстық, қалалық деңгейдегі мерекелік шараларға да жиі қатысады. Сахнада өнер көрсету шынайы бақыт. Әсіресе көрермендер арасында отырған ата-ананың қуаныштан көзіне жас алғанын көрудің әсері ерекше. Мен бауырларымның, ата-аналарымның менімен мақтанғанын қалаймын. Бибилеп әнекдудан бөлек жастардың бұлжымас әдеті тіл сындыру. Орталарында кәсіби маман болмағандықтан қазақша білгендерінің ұстаздық қылуына да тура келеді. Олар бұл оқулықты 2-ші сыныпта оқуға тиіседі, егер Қазақстанда өскенде. Бірақ тағдыр оны жазған жоқ. Алайда сыртта жүрген студент жігіттер кеште болса ана тілді оқуға бет қойып жатыр. Өйткені туған тілді білу әрбір қазақтың парызы. 3,5 миллион адам мекендейтін Челябі облысында 34 мың қазақ бар. Азамат қоғамын құру идеясы да қаракөз жастарымыз ұлттық болмысынан айырылып қалмасын деген ізгі ниеттен туындаған. Әкелерін аңларын сыйлап, жандарын көмектесіп, нелерімізді, тілімізді сақтап, дәстүрімізді сақтап алып жүрсек, сол үлкен азамат сол. Ер атамызды білмесек, дәстүрімізді білмейміз, сонда біз енді не білеміз? Ал оны сақтап жеткізу керек. Мы казахи, то есть мы должны знать свой родной язык. Біз қазақпыз, өз тілімізді білуге тиіспіз. Қазақстаннан туыстарымыз келгенде еркін әңгімелесе алмай шектеліп қаламыз. Күн сайын осында келуге бауырларымды көруге асығамын. Ата-әжем де қуанышты. Мен өткені бата өлеңдер жаттап жатырмын. Жергілікті билік жеке ғимарат салуға жер телімін бөліпті. Челябілік бауырлар қазақтардың басын қосар ғимарат тұрғызуға ата-мекендегі ағайындар көмек қолын созады деген үмітте. Абылай Мауданов, Сергей Трахтенберг, Ресей, Челябі облысынан.